армысыздар, бүгін біз еркін сөз хабарында Ресей-Түркия жанжалы қазақ қоғамын екіге бөлді ме деген тақырыпты талқылайтын боламыз. Біздің бүгінгі сарапшы қонақтарымыз Нұрғали Жүсіпбай, дүниежүзі түркі жастар одағының мүшесі, және Бауыржан Карипов, журналист, блогер. Сонымен мырзалар, қош келдіңіздер. Біздің бүгінгі хабарымыздың негізгі ақпараттық бір себебі ол 24 қараша күні Сирия-Түркия шекарасына жақын жерде Ресейдің Су-24 ұшағын Түркияның әуе күштері атып құлатты. Соған байланысты Ресей мен Түркияның ортасында бір саяси кикілжің жанжал басталып кетті. Оның бір Қазақстанға да әсері болған сияқты, қазақ қоғамында әртүрлі пікірлер, дау-дамайлар көбейе бастады. Осыған байланысты екеуіңізге де алғашқы сұрақ, сонымен бұл саладан өте хабардар азаматтарсыздар ғой. Жалпы Ресей-Түркия жанжалы Қазақстан қоғамына қалай әсер етті? Нұрғали, айтсаңыз. Енді өздеріңізде мына әлеуметтік желілерде болсын, жалпы қоғамда болсын, өздеріңізде байқап отырсыздар. Мынау әсіресе Түркияны жақтаушылардың қазақ қоғамы арасында біршама саны басымырақ деп айта аламыз. Менің жеке пікірім бұның мынау ұлттың тарихи жадындағы бір рухани моральды жауабы ретінде көремін осыны. Түсінікті. Бауыржан, сіз ше? Қалай әсер етті қазақ қоғамына? Жалпы бұл қалайша, мен жаңағы Түркиядағы ұшаған құлаққа байланысты, мен қазақ жаңағы әлеуметтік желіде біздің қазақтардың бір сондай бір ұлтшылдығы оянып кеткен секілді, әсіресе бір Түркия жақта, сол Ресей, бір Ресейге ашық не болмаса да бір сондай бір өшін алған секілді бір сондай бір әрекеттерді мен байқадым. Сол жағы басымырақ болды. Сол жағы бір басымырақ болған секілді болды шынымен де. Сол онда тарихи жадының қайта жаңғыруы. Онда сөздеріңіз ауыздарыңызда, дәл сол ұшақтың құлаған видеосына назар салып алайық, әңгімемізді жалғастырамыз. Abi dur, duman çıkıyor. Gene yakaladık. Tam takip ettim sana. Dumanı çek. Сонымен Ресей мен Түркия арасындағы қазіргі әрекеттер қандай, жалпы Ресейдің Түркияға қандай санкциялар салып жатқанынан аздап хабардармыз, және тауарлар өткізбей жатыр, миллиардтаған, ондаған миллиардтық тауар айналым бола тұрып, жүк көліктерін өткізбей жатыр, тағы да басқа мәселелерге тыйым салып жатыр. Ал Түркия тарапының Ресейге жауабы қандай қазіргі? Мен қысқаша жауап берейін. Тарих болды. Ең алғаш ұшақ құлады, Ердоған мәлімдеме жасады. Біз деді, өзіміз неміз құқығымыз бар, шекарамыз қорғауға құқығымыз бар. Ресей ішімде емес, түркмендерді өлтіріп жатыр деген мәлімдеме жасады. Артынан тез арада Ахмет Давутұлы мәлімдеме жасады. Ұшақты құлатуға мен әмір бердім деді. Бұл бірінші күн болған оқиға. Ертесінде Путиннің де бұған әрине жауаптар болды. Путин бұны Түркияны ішімен айыптай бастады. Енді Түркия ойнай бастады. Ердоған бей дейді. Егер дейді, біз ұшақтың кімге екенін танымай қалдық деген сияқты. Иә, білген жоқпыз, әйтпесе басқаша нететін едік, басқаша әрекет ететін едік. Біз ұшақтың ресейдік екенін оны Ресей жақтан білдік.
Бұл ненің белгісі? Қараңыз, қараңыз. Одан кейін осы мәлімет жасап алады да, барады да, айтады, Түркия, Ресей отпен ойнамасын дейді. Немесе тағы да міне бүгін шыққан мәлімде біз ұшақты ұшақтың мәйітін өзім жеткізейін деп едік, бірақ Ресей қабылдамады. Бұны тікелей, яғни Түркия тарапы жұмсақтау әрекет етіп жатыр. Түркия бұған уже нете бастады. Ойны былайша айтқан кезде олар Ресейдің жаңағы салып отқан санкцияларынан кейін өзіне қаншалықты экономикалық зиян шегетінін білді де ойнай бастады былайша айтқанда. А бір нәрсе айтып кетейін тікелей. Екіншіден бұнда тағы бір ақпарат шықты. Президент те жалпы премьер-министр де ұшақты құлат деп бұйрық бермеген. Ұшқыш 10 рет ескертті, және 2012 жылғы ережелерге сәйкес құлатуға мәжбүр болды. Әскери жарғы бойынша атып түсірді. Бұндай ақпараттардың барлығы Түркияның осы мәселеде кішкене не болған байқалды. Бейбіт түрде шешкісі келетінін байқатам? Бейбіт түрде, екіншіден бір қорыққандығынан сондай бір. Мен бұл туралы пікірім білдірсем, мынау Ресейдің ұшақтары қазан айында да үш рет шекараны бұзған екен. Сыртқы істер министрлігі тарапынан бұған арнайы нотада, ескертуде, ресми түрде айтылған, берілген. Енді жанды әріптесім айтты, соңғы қабылданған өздерінің әскери ережесі бойынша 5 миль жақындаса ұруға толық құқығы бар, атуға ұшақты. Сондықтан да мен ойымша бұл дұрыс жасалған, мен жеке пікірім дұрыс жасалған әрекет деп ойлаймын. Ал енді атып түсіру дұрыс жасалған әрекет деп есептеймін. Ал енді ұшақтың атып түсіргеннен кейінгі процестерге байланысты, мысалы қазақ қоғамында болсын, Ресейде болсын, әртүрлі мысалы бағалаулар, әртүрлі пікірлер жүріп жатады. Мысалы Ердоған Путиннен қорықты, немесе былай сөзінен тайқыпты деген пікірлер жоқ емес. Міне, қазір Бауыржан Түркия тарапынан қорыққандық байқалды дегенде айтты. Сіз келісесіз бе? Жоқ, мен бұған келіспес едім. Неге десеңіз, енді Ресейдің мемлекетшілдік тарихын алсаңыз, бәлкім өзіндік бір несі бар, пәленбай жыл тарихы бар. Тура сол сияқты Түркияның да мемлекетшілдік тарихы бар, саяси дәстүрі бар, қалыптасқан мектебі бар. Мысалға Қытай саяси мектебі бар, өз алдынан бір бөлек, Ирандікі бар, орыстардікі бар болса, дәл солай да Түркияның да өзінің мектебі бар, және мемлекетшілдік менталитеті де басқаша деп ойлаймын. Ал енді қазір Ресей тарапы ең қатты санкцияларды қойып жатқан Ресей тарапы. Түркиядан келетін бүкіл жаңа тауарларды тоқтату мәселелері көтеріліп жатыр, иә? Тіпті тоқтатып та жатыр. Одан ең бірінші кім зардап шегеді? Жалпы осы саясат дұрыс па? Енді осы бұл мәселе бойынша да алуан түрлі пікірлер бар. Енді мен жеке мысалы Түркияның азаматтарын жеке достарымнан, иә, кейбір аналитикалық құжаттардан немесе басқа да еңбектерден қарасаңыз, енді Түркия халқы ойбай бізге Ресей осындай санкция қойды, енді күніміз қараң болады деп тұрған Түркия халқы жоқ. Қиналмайды сіздің ойыңызша? Және халықтың қазіргі психологиялық тұрғыдан айтайын. Енді әрине бұған қосылмайтын жандегі интеллигенция нелері, өкілдері бар, бірақ дегенмен көпшілігінде түрік халқы дәл қазіргі осындай болып жатқан қысымдардан қорқып жатқан оларда жоқ. Екінші жағынан мысалы 2014 жылдың экономикалық қаржылай немесе қарым қатынастарын қарайтын болсаңыздар, қателеспесем 31 миллиард болған екен. Ал енді Ресей мен Түркия арасында осы экономикалық қақтығыс нәтижесінде кім ұтады, кім ұтылады дейтін әңгіме емес. Бұл жерде кім аздау ұтылады дейтін мәселе. Енді екі жаққа да тиімді емес. Екі жаққа да тиімді емес. Сіздің ойыңызша? Меніңше бұл Түркия тарапы зиян шегеді деп ойлаймын. Себебі бұл ең алғаш оқиға Түркия тарапы көбірек зиян шегеді. Көбірек зардап зиян шегеді деп ойлаймын. Оқиға орын алған кездегі алғашқы шыққан баспасөз бетіндегі мақалалар бұл экономикаға қастандық деген тақырыпта шықты. Ал бізге қалай әсер етіп отыр осы санкциялар? Мен айтайын, Түркияға байланысты. Бізге байланыстысын айтайын. Жоқ, мен сіз нақты анықтарды берген жоқ. Біріншіден, Түркияда, Ресейде 90 мың түркиялық азамат жұмыс жасайды. Бірінші қаңтардан бастап жұмыс олардың барлығы кетеді. Екіншіден, Түркия бұл осы оқиғадан кейін 20 миллиард доллар зиян шегеді деп күтілуде. Күніне 1 миллион лира, яғни шамамен 334 мың доллар шамасында. Түсінесіз бе?
Ресей, екіншіден, қараңыз, Түркия ең газ алатын мемлекет, көп алатын, шамамен 49-50% шамасында Ресейден алады. Егер Ресей газы кесетін болса, табиғи газды, Стамбулда 14 ақ күн. А ол газды кесе ала ма? Ол кесе алмауы мүмкін, кеспеуі мүмкін. Я, кеспеуі мүмкін. Кесу мәселесі ол. Себебі Ресейдің жағдайы мәземес. Ресейдің жағдайы мәземес. Ал жәнегі, қаншама Анталиядың өзінде жәнегі азық түлік, қызанақ, сәбіз өсі Анталияда ғой. Олардың көп фирмалардың көп қазір зиян шегіп жатқандарын айтылады. Бірақ мына Әзірбайжанның қолдауымен мына нелер қазір сұрағы қарай өтті ғой деймін. Ал қателеспесем, Қазақстан мәселесіне келген кезде Еуразиялық экономикалық одақтағылар бұған ал Қазақстанға қалай әсер етеді сіздердің ойларыңызша осы санкциялар? Санкциялар Қазақстан, бізде енді қараңыз, бізде Еуразиялық экономикалық одақтың сыртынан тыс Қазақстан мен Түркияның өзара экономикалық байланысы бар, шамамен 5 миллиард доллар, иә? Ол туралы мақала да шықты өзгерген. Жоқ, былтыр төмендеді, ол 3.5 миллиард долларға дейін төмендеп түсті тауар айналымы. Жоба 4 миллиард деп жатыр. Бірақ ол жерде мен тікелей именно экономика жағынан мен әсер етеді деп. Онда тағы да бір рет сөздеріңізді бөлейін. Жалпы осы санкциялардың кесірінен Қазақстанға келе жатқан жүктің, тек Қазақстан емес Орталық Азияға келе жатқан жүктің Грузия мен Ресей шекарасында тоқтап қалғаны туралы бізде видео бар. Сол видеоға назар салып алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Мы же Россия транзит пройдем. Груз попадает только нам в Киргизию, а больше не Россия. А что не пускают, я не знаю. Нас Россия не пропускает, что у нас груз, турецкий груз. А мы в Казахстан едем, наш груз. Не знаю, Россия почему не пропускает. Вот говорят, самолет какой-то сбили. Бұл Грузия мен Ресей шекарасында тоқтап тұрған көліктердің видеосы болды. Және негізінен Қазақстанға келе жатқан жүктер екен. Ол жүктердің тоқтап қалуына байланысты қазір әртүрлі әңгімелер айтылып жатыр. Каспий теңізі арқылы, Ақтау порты арқылы басқа жол ашудың мәселесінде Қазақстан үкіметі қарастырып жатыр. Онда Бауыржан, сізге сұрақ. Жалпы осы жағдайда Қазақстанға Ресей тарапы немесе Түркия тарапы, екеуі де Қазақстанмен қатынасы өте жақсы, екеуі біздің тарапты таңда деген сияқты бір талап қоюы мүмкін бе? Екі жақ, Путин және Ердоған дейсіз ғой. Жалпы мен бұл сұраққа мен ойлаймын, олар ойлай айтпайтын шығар, өйткені бұл олай айту деген, мысалы сен не былай бол, не алай бол деген нәрсе, ол өте бір күрделі мәселе. Себебі ол айтатын екі жақта болса да Қазақстанның қандай ситуацияда тұрғанын біледі. Және Путин де болсын, Ердоған да болсын, себебі Қазақстан жалпы Ресеймен енді қаншалықты бірге жер аймағы болсын, шекараласып жатқанын, Түркиямен бауырлас мемлекет екенін ол біледі. Мен үшін бір талап қоймайды деп мен ойлаймын. Бірақ Қазақстан жәнегі видеодағы көрінісі байқағандай, бұл біріншіден жәнегі көлік қай жақтан келе жатыр, Түркиядан келе жатыр, қай жерге келіп тұр, Ресейге келіп тұр. Ол жердегі мәселе әрине күрделі мәселе, өткізбеу себебі де. Бірақ бұндай мәселе уақытша, біраз уақыттың ішінде шешіле ма шешілмей ма нақты білмеймін, бірақ негізі шешілу керек, шешілу керек деп мен ойлаймын. Бірақ жәнегі сіз айтқан сұрағыңызға Қазақстанға өйтіп талап қоя алмайды деп мен ойлаймын. Менің пікірім айтайыншы. Мен айтасың. Мысалы енді Қазақстан, біз қаласақ та қаламасақ та, мына түрік әлемінің қазіргі мойындалған лидері және де географиялық, геополитикалық жағынан да Ресейдің көршісі. Енді бізде мысалы Қазақстан Ресеймен бірнеше халықаралық жүйелерде, проекттерде, ұйымдарда біргеміз. Енді мен ойымша Кремль Астанадан, Ақордадан кей талаптар қоюы мүмкін, немесе сұраныс білдіруі мүмкін, бірақ Астана бұларды қабылдайды ма және қандай вариант ұсынады? Мен ойымша мәселе осында болу керек сияқты. Жоқ, жалпы Қазақстан пікірі осы жерде маңызды ма? Путин үшін, Ердоған үшін маңызды ма? Енді қарасаңызшы, тікелей сізге факт айтқанын көрсетіп жатыр. Мысалы Қазақстанға келетін тауарлар Ресей өткізбей отыр. Яғни тікелей ол тауарлардың Қазақстанға міндетті түрде қатысы бар деген сөз. Дұрыс па? Мен ойлаймын, бізде билік өзінің бір көреген саясат дейді ғой, және сонда бір саясатын таныту керек. Ал онда осы мәселе бойынша және қазақ қоғамында мына әлеуметтік желі пайдаланушылар арасында бір екі түрлі дай-дай тартыстар басталды, иә? Ресей жағын жақтаушылар да бар, Түркия жағын жақтаушылар да бар. Екеуі бір-бірімен бітіспес қарсылас болып, өте үлкен жаңағы бір сөз майданын ашып жатыр. Жалпы осы тараптағы азаматтар кімдер өзі? Осы тараптағы азаматтар кімдер деп ойлайсыз? Иә, мысалы ол Ердоған жақтаушылар ма, түркияшылдар кімдер?
Және Ресей бағытын жақтаушылар кімдер? Мен айтайын дедім, мысалы Ердоған жақтайтын адамдардың бір несі көбіне мұсылмандар деп мен ойлайын дедім. Я мұсылмандар, мұсылман деп ойлаймын. Себебі білесіздер, мына діншілдер. Діншілдер. Себебі мына Даос мәселесінде Израиль мен және Түркия арасындағы мәселе, және Палестина мәселесінде. Жоқ, Палестина. Мына Израиль, Палестина қасан не зұлмат көрсеткен кезде Ердоған қарсы шыққан еді. Жалпы мен осы бүгінге дейін байқауым бойынша Ердоғанды бір мұсылман әлемінің лидері деп қабылдайды. Кім? Біздің көбіміздің Қазақстанда білмеймін енді қалай аңсыз. Ердоғанды солай қабылдайтын топ бар. Топ бар. Дін ислам әлемінің лидері деп қабылдайды. Иә, сондай бір кер мұсылман деп қабылдайды. Ердоғанды жақтаушылардың бір тарапы мен осы деп ойлаймын. Жаңағы Ресейдің ұшағын құлатқан кезде Қазақстан жаңа әлеуметтік желі қолданушылары тарапынан бір қуаныш байқалды. Иә. Сол бір қуанған, риза болған, әй азамат екен дегендей бір пікірлердің тарапында болдыңыз ба сіз? Мен жеке өзім енді ең бірінші осыны ұшақты құлатқан кезде заң қағидалар, ережелер тұрғысынан дұрыс па, бұрыс па деген мәселе қарады. Иә. Өзіңіз қалай қабылдадыңыз? Мен жеке өте дұрыс дедім, орынды дедім. Бірақ бір қызығы, мына ақпараттық алаңда Ресей тарапынан ұсынылып отқан құжаттар бір бөлекте, Түркия тарапынан ұсынылып отқан құжаттар бір бөлек. Ол бөлек әңгіме. Ол бір бөлек. Ал жақсы, мен бұған бұл мәселеге жалпы қуанған да жоқпын. Жалпы иә, құлатты дегенге бір қуанған жоқпын. Енді бір өкінгенде жоқпын. Себебін айтайын, дереу мен ақпаратты іздей бастадым. Қараңыз, бір айдың ішінде Грекия ұшағы 2103 рет Түркияның несін өткен. 2103 рет. Үш рет. Шекарасын бұзған әуе кемесі. Бірақ Түркия оған сыбыс шығармаған. Қараңыз. Екіншіден кейіннен білдік, иә, мысалы Ресей Израильдің әуе кеңістігін бұзған, Израильдің қорғаныс министрлігі ескерткен ұшақ қайтқан. Қазақ қоғамы неге осы жаңа бір тартыстарға еріп ілесіп кетті? Екіншіден бұл мынандай нәрсе, Украина мәселесі бар да. Бірінші Қырым мәселесі бар. Украинаға байланысты Ресейдің жалпы жақты жаңағы Донецк қаласы осын, иә, сол қалалардағы байланысты сепаратистерді нету. Жалпы соңғы Украина мәселесінде осы Ресейдің көп қазақ қоғамы бір қателіктерін көп көрді. Шынымен де қолдамайтындар, тарихи өткені бар тағы. Ресей тарапын қолдамайтындар ашық білдірді. Украина жақтастарды болды және шынымен. Сондықтан бұны бір Ресейдің кезекті бір несі деп қабылдады жәнегі. Қитұрық саясаты деп қабылдады. Сондықтан мен ойлаймын, сол үшін бір қуанды деп ойлаймын. Және де мен ойымша мынау қазақ ұлтының мынау тарихи санасында да өте үлкен дүниелер бар сияқты. Рухани жадысында мысалы. Мысалы білеміз, мысалы қазақ қоғамы, қазақтар, қазақ ұлты ең көп қиыншылықты осы орыс империялық саясатынан, отаршылдық саясатынан көп көрді. Және бұны осы соңғы оқиғаныңда сананың түбінде жатқан бәлкім жауабы ретінде де қабылдайсақ та болады деп ойлаймын. Ал осы жағдай, мысалы Ресейдің Түркияға қарсы қазір ашып жатқан ақпараттық майданы, санкциялар майданы жалпы түркі бірлігіне әсер ете ме? Әсер етеді 100%. Сіз айтсаңыз бір ауыз. Әсер ете ме, етпей ме? Енді мысалы Ресей өзінің жаңағы автономиялық республикаларына жаңағы Түркиямен қандай да бір тіпті мәдени байланыстарға да тыйым салып жатыр. Өте дұрыс айтасыз. Әрине бұның қандай да бір әсері болуы мүмкін. Бірақтан өте кең ауқымда, үлкен деңгейде болады деп ойламаймын. Бірақтан өкінішке орай, мысалы Ресейдің ішіндегі түрік автономиялық республикалар немесе қоғамдар деп айтайықшы, Хакасия, Тыва, Сахасия деген соларын мысалға түрксоймен үзілді кесілді қатынастарыңызды үзіңіздер деген секілді тапсырмалар, басымдықтар және бұдан бұрын да жасалды. Яғни әсер етеді, иә, сіздің қандай да бір әсер болады. Жалпы енді айттым ғой, мен қазір түрк әлемі жұмыс істеп жатқан дүние, түрксоны барлықтары білсе, түрксоға бірден тыйым салынды. Иә, Татарстан ба және Ресей аумағында өмір сүретіндер. Екіншіден, Ресей тек қана түрк әлемі емес, ол түркияның өзін екіге жаруы мүмкін.
себебі олар қазір Ресей Түркияны екіге себебі олар қазір Күрдістан тақырыбын көтерді. Ана Түркиядағы шығыс аймақты Турецкая Күрдістан деген атау берді. Ана Ирактағы күрдтердің басындағы отырған адам бар, кезінде соны Ердоғанды бауырым деген, Салих Мүслім деген, сол қазір Ресеймен бірге жұмыс жасаймыз деген секілді бір одақтасып отырып жұмыс жасаймыз деген не айтты. Яғни қазір Ресей шынымен өте қатты пропаганда жасап отыр. Онда тағы да сөздеріңіз бөлігі тура келіп тұр. Өйткені осы аптада дүйсенбі күні Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев өзінің жолдауында дәл осы Түркия мәселесіне байланысты, Түркиядағы ұшақтың құлауына байланысты өзінің пікірін білдірген еді. Сол пікірді тыңдап алайық. Что российский бомбардировщик не нападал на Турцию, не шел на Турцию, шел воевать с террористами, и как друзья-соратники в борьбе должны были найти общий язык и не портить отношения, которые складывались много лет. Я тот человек, который много лет работал для того, чтобы сблизить позиции России и Турции, сделать их дружественными, начиная со времен премьер-министра Демирела, начиная с президента Ельцина. И все это, построенное много лет, может пойти на смарку. Как бы трудно ни было, я считаю, надо совместно создать эту комиссию, быстро его закончить, определить виновных, наказать и признать ошибки. Жаңағы президент Назарбаевтың сөзінде нақты бір тарапты қолдау ыңғай байқалама, және оған жаңа сіздер айтып тұрғандай бір тарапты таңда деген талап қойылмайды деген сөздер айттыңыздар мысалы. Бұл соның кері көрінісі емес пе? Жоқ, елбасы бұл жерде де дұрыс айтып отыр. Себебі қараңыз, Сирия мәселесінде Түркия мен Ресей мүлдем бір-біріне конфликт жасаған жоқ. Бұлар өзің ойланыңызшы, баратта мысалы Ердоған бір сөзі бар. 12 күннен кейін Шамға барып намаз оқимыз, одан кейін барып Мәскеуде шай ішеміз деген. Яғни Ресей мен басқа елдердің барлығы тыныш отыр ғой, түрік елдерінің бірде-біреуі мындай баға берген жоқ қой мысалы. Қараңыз, мына Ердоған мен Путин арасы бұрын жақсы болған, бұл арасында бір не болған жоқ. Бір кикілжін болған жоқ. Бірақ 20 неде, 20 генерал 20-да Путин айтты. Ішімді қолдап отырған мемлекеттер бар, ол осы 20-ның ішінде деген нәрселер айтылды. Жоқ, Әзербайжан президенті үндемей отыр. Өзбекстан президенті үндемей отыр. Дәл осы мәселеге байланысты. Нақты бір тарапты ұстанбай отыр. Ал Қазақстан осы Әзербайжан неге бір тарапты ұстанбай отыр? Әзербайжан деген ұлқанының бәрін, КАМАЗ-тардың бәрін өзіне алған жоқ па? Бұл деген уже Түркия жағында деген. Жоқ, президент тарапынан Әзербайжан президенті осындай мәлімдеме жасады. Жоқ, мәлімдеме жасамаса да ол, отқараңыз, олар әрекетке басты. Әрекетпен және ресми Анкараны қолдайтынын. Жалпы айтқанда, бұл жерде елбасы мына сөзі дұрыс. Бұлар екеуі жауап емес еді, бірақ неге бұны атып түсірді? Ал бұл жерде кішкене бір Кремльдің бағытына, бір ыңғайына жығылу реңі байқалмай ма? Мен ойымша жоқ. Бұған дейін мысалы Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаевты негізсіз атылды деп бірден ұшақ құлай салысымен сондай мәлімдеме жасады. Және жолдауда дәл осы халықаралық мәселелер талқыланбай жатса да ішкі мәселелерді айтып отырды да, ортасынан Назарбаев өзінің Түркия туралы пікірін білдірді мысалы. Себебі бұл ойлаймын, қазақ кішкене таңғалар бұл мәселе, мен ойлаймын, себебі бұл қазақ үшін, қазақ қоғамы үшін бұл мәселе маңызды. Қараңыз, өте маңызды тақырыптың бірі Түркия мәселесі. Қазақ халқы да Назарбаевтан, елбасыдан бір нәрсе күтті, бір мәлімдеме, бір сөз күтті. Елбасы да соның ғайы келді, солай маңызды мәлімдеме жасады. Мен ойлаймын. Және де алдыңғы мысалға сіз айтқан Тоқаевтың жаңа мәлімдеме, ол ресми мәлімдеме, ресми түрде мәлімдеме. Жоқ, дегенмен үлкен тұлғаның жаңағы үлкен. Әрине, бірақ сонда да адамның мысалы негізсіз деп айту себебі де шынымен Түркия мен былай қарап отырғанда Сирия арасында ешқандай бар, Түркия мен Ресей арасында бір не жоқ қой, соғыс жоқ қой. Қарап отырсаңыз енді бір рет ескерт жарайды, алдында үш рет кесіп өткен, ескерткен төртінші күні енді соңында құлатып отыр. Соның бәлкім осыған байланысты енді ешқандай соғыссыз ақта не үшін құлатқан, сол мәселе негізсіз деп айтқан шығар. Ал мына мысалы Ресейдің ұшақтары Балтық бойы елдерінде де біршама әуе кеңістіктерін бұзған еді. Ол кезде ол елдердің бірде біреуі Түркия сияқты мынандай өте төтенше әрекетке барған жоқ. Бүкіл әлем елдерінің ішінде енді Украинадан кейінгі деуге болады, бір ел Түркия бірден әрекетті жаңағы әскери қимылға барды. Бұл бір жағынан мүмкін күшке ғана сүйеніп келе жатқан Ресейді бір тәубесіне келтірді дегендей бір пікірлер де бар. Бұған не айтасыздар? Енді мен ойымша Түркия таяу шығыстағы ойыншы мемлекет.
және де өзінің мүддесін, позициясын да осылайша көрсетті. Оның үстінен де Кремль мен Анкараның бұл жер орта Түркия өзінің саясаты ма? Мұның артында НАТО ақш тұр деген пікір бар. Енді сөзін шын айтқанда, халықаралық саясатта кез келген нәрсе өздігінен пайда болмайды. Бұның артында не бар, оны әзірге біз білмейміз. Нақты түрде де мәлімдемеген. Сондықтан да енді таяу шығыста өздеріңіз де білесіздер, ресми Анкараның да, Кремльдің де позициялары мен ұстанымдары, стратегиялары мүлдем бөлек. Мен айтайын дедім, мысалы жаңағы ұшақ құлаған кезде түріктер қатты бір не жасады, қуанды. Енді шынымен қуанды, мейлі газ бермесе бермесін, біз тезек жағамыз дегенде сонда не жасады. Екіншіден ұшақ құлаған сәтте, біріншіден бұны жалпы Ердоғанның жаңағы қарсыластары да бар ғой, енді оппозиция бар. Бір жағынан бұны дұрыс деп санайды. Себебі дейді, Ердоғанның бір рет Ресей екі рет өтті, үш рет ескерту жасады. Енді бұл ұшақты құлатпаған жағдайда бәлкім Ресей ол жерді бір меншіктеп алатын ба еді, кім білсін, және әуе кеңістігіне. Сондықтан бір жағынан бұл дұрыс деп есептейді. Жалпы енді осы мәселе кезінде Қазақстанның бітімгершілік орны қандай? Арағайын бола ала ма екі елге? Әрине бола алады және болу да керек, тарихи миссиясы осы. Біздің қазақ қоғамы неге осы тақырыпқа келген кезде өте бұлай қызу түрде талқылауға кірісті деген? Өткені білсін білмесін. Иә. Өткені қазіргі кезеңде ақпараттық кеңістік бұрынғыдай емес. Бұл біріншіден, екіншіден енді жаңағы геополитикалық жағынан Қазақстанда бірнеше ұйымдармен стратегиялық келісім шарттары бар. Әрине осының бәрі осы екі қақтығыс бұған да әсер етеді деп бір жағынан ойлайды деп ойлаймын. Қызығушылықты осыдан туады. Қоғамда қай жақ пікір басым сіздердің ойларыңызша? Түркияны жақтаушылар мен ойлаймын. Түркияны жақтаушылар, Түркияның осы әрекетін жақтаушылар басым, иә? Жалпы Түркияның осы әрекетін емес, жалпы. Жалпы Түркияны жақтаушылар басым, себебі алғаш тәуелсіздігімізді мойындаған Түркия мемлекеті. Оның ешкімнен не шықпайды, түрік бауырлары дейді жалпы. Онда соңғы сұрақ, жалпы ендігі жол, ендігі бағыт қалай болу керек? Дәл осындай мәселелерде Қазақстан, қазақ қоғамы өзін қалай ұстаған жөн деп ойлайсыздар? Біріншіден екі тарапқа да, онсыз да қызу болып тұрған екі тарапқа да бір-біріне үлкен қақтығыстарға апаратын провокациялық нәрселер жасамау керек деп ойлаймын. Екіншіден де елбасымыздың стратегиясы, жолы, бағыты белгілі болды, анықталды. Сол дипломатиялық жол арқылы тәсілдермен екі елді бейбіт келісімге келтіру керек. Сіздің ойыңызша? Жалпы мен ойлаймын, қазақ қоғамы жалпы таяу шығыста болып жатқан ойындардың хабар болу керек. Өте дұрыс. Өте сол жақтан хабар болу керек. Әсіресе Түркияның оның ұстанымына байланысты, иә, жалпы араб көктемін білу керек міндетті түрде. Жалпы мына Саудия, Қатар болсын, сондай мемлекеттердің жалпы саяси әрекеттерін білу керек. Саяси сол жағынан білу керек. Менің ойымша сол жағын білсе, мен халықтың біраз көзі ашылады деп ойлаймын. Рахмет әңгімелеріңізге. Бүгін біз енді Ресей түрік жанжалы қазақ қоғамына қалай әсер етті, қазақ қоғам неге бөлді ме деген мәселелерді талқыладық. Біздің бүгінгі хабарымызға дүниежүзі түркі жастар одағының мүшесі Нұрғали Жүсіпбай мырза және журналист-блогер Бауыржан Карипов қатысты. Еркін сөзбен бірге болыңыздар. Келесі кездескенше.